Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін жөндеу құрылыс жұмыстарының технологиясы пәнінен 3-ші лекциямызды өтеміз. Лекциямыздың тақырыбы құрылыс жөндеу өндірісі кезіндегі жер жұмыстары. Сабақтың жоспары: 1-ші жалпы мағлұматтар, 2-ші топырақтың жіктелуі және құрылымдық қасиеттері, 3-ші жер жұмыстарының есептік әдісі, 4-ші кіші көлемдегі жер жұмыстарын механикалау құралдары. Жалпы мағлұматтарға келетін болсақ, ғимараттар мен құрылыстарды салу, топырақ бетіндегі бөлшектер мен ғимараттарды жөндеу және күшейту, инженер желілерінің қаптамасы және жөндеу жұмыстары, сондай-ақ құрылыс алаңдары аумақтарының жоспарлау жұмыстары, топырақтарды өңдеу, орын ауыстыру, орналасу мен беріктілігін арттыру қажеттілігін туындатады. Осы жұмыстардың орындалуы негізінен дайындық немесе көмекші процестер арқылы жүзеге асырылады. Дайындық процестер топырақты дайындағанға дейін, ал көмекші процестер топырақты өңдеуге дейін, немесе өңдеу барысында жүзеге асырылады. Осы кешендегі процестердің барлығын жер жұмыстары деп атаймыз. Жер жұмыстарының негізгі міндеттері: ғимараттар мен құрылыстар салудағы басқа да технологиялық циклдерді орындау мақсатында қажетті жағдай жасау болып табылады. Жер асты құрылыстары тұрақты және уақытша болып бөлінеді. Тұрақты құрылыстарға, арықтарға, жер асты жолдарына, жолдарға, тоғандарға, бөгеттер мен бөгелерге арналған шұңқырларды, аумақ жоспарлау кезіндегі шұңқырларды жатқызуымызға болады. Жер жұмыстары механикаландыру әдісімен орындалады. Олардың негізгілері механикалық, гидравликалық, жарылғыштық және біріктірілген әдістер бойынша орындалады. Механикаландырылған әдіс топырақты жер қазатын және жер қазу транспорты машинаның көмегімен өңдеу арқылы жүзеге асырылады. Осы арқылы жер қазу жұмыстарының 80-85% орындалады. Жер қазу машиналарына топырақты үйіндіде немесе транспорттық құрылғыларды өңдейтін бір немесе екі шөмішті экскаваторларды жатқызуымызға болады. Олар топырақты текшелі кесу, тасымалдау, салу алу және жоспарлау қызметі арқылы жүзеге асырылады. Мұны өздеріңіз көріп отырғандай механикаландырылған әдіс. Бұл жерде экскаваторлар жұмыс жасап жатыр. Ал гидравликалық әдістер, гидромеханикалық деп отырғанымыз, топырақтың гидромониторлық құрылғылардың ағымдық қатарларын немесе оны су бетінен жүзгіш снарядтармен сорғып алады. Бұл әдіс тоған, бөгет тұрғызған жағдайда су қорларын тереңдетуде, кейде жол құрылыстары, ал ғимараттар мен құрылыстардың жөндеу жұмыстарында оны негізінен қолданбайды. Міне гидравликалық әдіс өздеріңізге көрініп тұр. Жарылғыш әдіс, яғни жарылғыш заттарға негізделген жер қазу жұмыстары өндірістерінің арнайы әдістеріне жатқызуға болады. Оларды қиратудың ультрадыбыстық әдісімен топырақтың беріктігін азаюын жатқызуымызға болады. Яғни бұл жарылғыштық әдіс деп отырғанымыз, құрылыс алаңында қатты біріктірілген грунттарды жарылғыштар арқылы өзінің бойындағы қасиеттерінен айыру арқылы жұмыс жүргізуімізге болады. Ал біріктірілген әдіске тоқталатын болсақ, жер қазу жұмыстарының әртүрлі әдістерінің сәйкестілігін білдіреді. Мысалы, механикалық және жарылғыштық, оның қолдану құрылыс алаңындағы спецификалық шарттарға негізделген. Жер қазу жұмыстарының кейбір бөліктері құрылыс жөндеу жұмыстары барысында қолмен жүзеге асырылады. Сонымен қатар көп жағдайларда орлар мен қазан шұңқырларды тазарту да қолмен өңделеді. Қолмен орындалатын жөндеу жұмыстары кішігірім көлемде болса да еңбек шығынын көбейтеді. Өткені қолмен орындалатын жұмыс механикалық жұмысқа қарағанда қанша есен төмен болып орындалады. Жөндеу құрылыс жұмыстары үлкен көлемде жер қазу жұмыстарын қала құрылысын салуға негізделген. Нақты өндіріс жағдайларына арналған машиналардың әдісі мен кешені әртүрлі варианттардың техника-экономикалық анализдеріне қарай таңдайды. Топырақтардың жіктелу және құрылымдық қасиеттеріне тоқталатын болсақ, топырақ деп отырғанымыз желге мүжілген жердің тас қабыршақтарынан құралған барлық борпылдақ тау жыныстарын айтуымызға болады. Негізі жалпы ғылыми тұрғыда геотехника пәнінде топырақтарды грунт деген терминология бойынша айтамыз. Грунт негізінен ГОСТ стандарт бойынша 25.100-82 стандарты бойынша екі үлкен топқа бөлінеді. Ол жартасты және жартасты емес. Енді өздеріңіз білетіндей құрылыс объектісінен алынған барлық грунттар лабораториялық жағынан оларды
Олардын физика механикалык касиеттерин аныктоомузга болады. Олардын да өздөрүнүн аттары бар. Кой тас, жумурт тас, эри тас деген сыяктуу аттарга ээ болот. Оларды бирден курулуш объектисинде көрүп, атоо кеде кыйын болот. Сонтан да олар лабораториялык жагдайга апарып, ситадан немесе онун ылгалдыгын, тыгыздыгын аныктоо аркылы аттарын атоомузга да болот. Топрактын касиеттери менен сапасы жер казуу жумуштарынын бериктилигине, жумуштун кыйындыгына жана сапалыгына байланышты. Жумуста барынча тиімдүү түрүн таңдоо үчүн топрактын мына касиеттерине назар аударуубуз кажет. Онун бериктиги, алгалдылыгы, мыктылыгы жана жумсартылууна жана буруш эңкисине байланышты. Алгалдык топрактын суу менен катнашына байланышты сипатталады. Onu toprakta suyun kölemmen anıktaydı. Toprakta 30%'dan joğarı ılgaldığına toprak suylu, al 5%'a deyin ılgaldıkta kırgak deyip esepteyimiz. Olardın barlığın sizler laboratoriyalı jağından anıktağın kezde, alıp kegen özleriniz ben alıp kegen gruntta sizler birden birinci masasını anıktaysızlar. Ekinci kezekte onu suşili, yani keptirgiş şkaftarga 105 gradustarga koyu arkalı sizler onun salmağını anıktaysızlar. Салмагы аныкталгандан кийин бастапкы объектиден әкелинген грунттун салмагынан кептиргиш шкафтан чыккан салмагын аныктайсыз. Сол кездеги салмак айрымын биз грунттун таза салмагы деп аныктауыбызга болот. Кыши көлөмдө жер казуу жумуштарын механикалоо куралдарына, жумуштарды орундоого арналган заманауи машиналар менен кез келген жерге немесе көрш объектилерге тезирээк орнотуу үчүн кичине көлөмдө болуп жана кичигирим жумуштарды үлкен ауқымда орындау үшін әмбебап болуы қажет. Кішігірім жер қазу жұмыстарын орындау үшін шөміш сыйымдылығы 0,15 метр куб, яғни экскаватор 0,25 метр куб, экскаватор адна кавшовы, яғни бір шөмішті экскаваторлар жатқызуымызға болады. Көлемі 100 метр кубтан орлар мен қазан шұңқырларын алуында шөміш сыйымдылығы 0,3 пен 0,4 метр куб. Оларға 304B, 304V, экскаватор адна кавшовы, экскаватор адна кавшовы 43-21-лер пайдалануубузга болот. Көрсөтүлгөн жумуш түрлөрүндө бир шөмүштө экскаваторлорунда башка токтоосуз жумуш иштейтин экскаваторлорду колдонуубузга болот. Яны топурактарды салууга арналган аракеттеги фронтальды жана грейферли экскаваторлор бир шөмүштө жана жоспорлоо экскаваторлорду колдонуубузга да болот. Шет элдерде пневма транспортту, арнайы транспортту кичи көлөмдөгү бульдозерлерди колдонуубузга болот. Накты жана жоопту аракеттерди орундоого кубурлардын капталуу да асер этет. Кубурду орнотуу көлдөнүң бурулуу адистери менен катар экстерли бурулуу куралдарын да пайдалансак болот. Бүгүнкү лекцияны тыңдагандарыңызга рахмет.